Қазақстан мен Қатар қарым-қатынасы беке түсті. Соңғы 6 жылдағы көрсеткіш еселе бартқан. Мәселен, 2018 жылы сауда айналымы 430 мың доллар болса, былтыр 10 миллион долларға таяды. Барлық салада серпіліс барын байқауға болады. Қатар біз үшін толағай инвестиция көзі. Олардың қалталы қаржыгерлері біздің нарыққа келіп, ел экономикасын дамытуға үлес қосса деген ізгі мұрат бар. Қазақстанда Қатар үшін қызық, кәрі құрлыққа шығатын алтын қақпас бетті. Сосын Ресей мен Қытайсында алып нарыққа аяқ бастыруға мүмкіндік беретін көпір дерсің. Қатар Қазақстанның сенімді әріптесі. Соңғы 30 жылда екі елдің байланысы айтарлықтай артқан. Ислам мемлекеті еліміздегі ең ірі инвесторлардың ондығына кіреді. Болашақта тауар айналымын 500 миллион долларға дейін ұлғайту көзделіп отыр. Қатар жері кішкентай, халқы аз болғанымен ықпалы зор, өте бай ел. Сондықтан сауда көлемін арттырып байланысты бекемдеу қай жағынан да тиімді. Бірақ мұнай мен газдың үстінде отырған елді шикізатпен қызықтыра алмаймыз. Оларға керегі біздің ауыл шаруашылығы өнімдері, ет, сүт, дәнді дақылдар. Қазақстан мен Қатар байланыстарын толық стратегиялық әріптестік деңгейіне көтеруді ұсынамын. Бұл келісімдер біздің ынтымақтастығымызды стратегиялық деңгейге көтереді. Қатар осыдан 23 жыл бұрын тәуелсіздігін алған. 3 миллион халқы бар, 80-нен астам ұлт өкілі өмір сүреді. Ең қауіпсіз 10 мемлекеттің қатарына кіреді. Бұл жүздесуіміз бұрынғы келіссөздер негізінде қол жеткізілген уағдаластықтардың жүзеге асырылуын қадағалап, алдағы жоспарларды айқындауға мүмкіндік береді. Бұл мемлекет басшысының Қатарға жасаған алғашқы мемлекеттік сапары. Ең бай халық қонағын құр қол жібермеді. Президентке Қатар мемлекетінің негізін қалаған шейх Джасим бен Мухаммед бен Танидің қылышы табысталды. Бұл елдегі ең жоғары мемлекеттік символ. Оны монархтарға, ханзадаларға және мемлекет басшыларына әмірдің өзі табыстайды. Осыдан кейін президент Қатар мемлекетінің премьер-министрі, сыртқы істер министрі шейх Мухаммед бен Абдулрахман әл-Танимен келіссөз жүргізді. Біздің қарым-қатынасымызға тың серпін беретін құжаттар топтамасына қол қойылды. Жоғары мәртебелі Қатар әміріне айтқанымдай, біз өзара байланыстарда екі ел арасындағы стратегиялық серіктестік деңгейіне көтердік. Бұл өте үлкен жетістік деп санаймын. Қатар мен Қазақстан арасындағы сауда-экономикалық байланыс өте жоғары қарқынмен дамып келеді. Соңғы 6 жылда екі ел арасындағы тауар айналымы 23 есе артқан. Мәселен, 2018 жылы сауда көлемі небәрі 430 мың доллар болса, былтыр көрсеткіш 10 миллион долларға таяды. Оның жартысынан астамы экспорт, қалғаны импорт. Тараптар жақын болашақта тауар айналымын 70 миллион долларға жеткізуді көздеп отыр. Инвестиция саласында да жетістік мол. Қазір Қатардан тартылған қаржы көлемі 76 миллион доллардан асады. Қазагаз ұлттық компаниясы және Қатардың PIH-UCC холдингі құны шамамен 11 миллиард долларды құрайтын 4 мега жобаға инвестиция жасауға келісімшартқа қол қойды. Бұл төрт жоба Қазақстанның ірі жобаларын жүзеге асыруға және Қазақстанның газ саласын дамытуға бағытталған. Қазақстан мен Қатар арасында визасыз режим орнаған апта сайын 20-ға жуық тікелей рейс ұшады. Соның арқасында екі елдің байланысы бұрынғыдан да нығая түсті. Еліміз территориясы жағынан әлемде 9-ші орында тұр. Жердің 70% ауыл шаруашылығына жарамды. Орталық Азиядағы астықты өлке. Ел өнімдері 80-нен астам мемлекетке экспортталады. Енді оны 3 есе арттыру көзделіп отыр. Ал Қатар халал және табиғи таза ауыл шаруашылығы өнімдерін жеткізетін сенімді серіктес бола алады. Олардан ең қызығы сол ашады инвестиция жағынан технология. Технология болғанда ол сол су аз жерлерде тұратын мемлекеттер баяғыдан бері сол суды дұрыс пайдалану үйреніп алғанды. Олардың сол су сақтау технологияларын бір жаққа тартып, әр жағында бірталай электроника жағында бірталай технологиялар бар. Соның бәрін жан жақтан тартып, біз дамыту мүмкіндігіміз бар. Біріккен ұлттар ұйымы бізді цифрлық технологияларды бейімдеу бойынша үздік 30 елдің қатарына қосты. Оған негіз бар. Соңғы 3 жылда IT саласындағы экспорт 16 есеге ұлғайған. 500 миллион долларды құрайды. Қазір бәсекелестікті арттыру үшін суперкомпьютер мен деректерді өңдеу орталығын ашу жоспарланған. Бұл тұста Қатар инвесторларын тарту аса маңызды, дейді сарапшылар. Қатар біздің сенімді серіктесіміз. Қасым Жомарт Тоқаевтың Қатарға сапары екі жақты қарым-қатынасты жаңа деңгейге көтерді. Қазақстанның инвестициялық тартымдылығы жоғары, ал Қатардың инвестициялық әлеуеті зор. Сондықтан екі елдің сауда-экономикалық байланысы мықты, бір-бірінен үйренері көп. Қазақстан президенті Дохаға мемлекеттік сапарының аясында Қатардың ірі бизнес құрылымдарының басшыларымен бірқатар кездесу өткізді. Телеком саласында жеке инвестициялық холдингпен, PH холдингпен
біз келесімге ол қойдық. Сол келесімге сәйкес, біз PH-ке теле 2 мобильдік операторды сататын боламыз. Бұл шара біздің телеком нарығында бәсекелестікті арттырады. Қазақстан президенті Қатар мемлекетінің консультативтік кеңесі мүшелерінің алдында сөз сөйлеп, қазіргі жаһандық және өңірлік күн тәртібіне қатысты Қазақстанның ұстанымы туралы айтты. Мемлекет басшысы халықаралық мәселелерге ерекше назар аударды. Қасым-Жомарт Тоқаев геосаяси қақтығыстар мен қайшылықтардың, терроризмнің, төтенше климаттық жағдайдың жаһандық күн тәртібінен түспей тұрғанын, әрі бұл дүние жүзінің қауіпсіздік архитектурасына нұқсан келтіретінін мойындау қажеттігін мәлімдеді. Зорлықтан тек зорлық туады. Мұның салдары таяу шығысқа да, басқа елдерге де ауыр тиеді. Сондықтан қақтығысты одан әрі ушықтырмау үшін жоғары деңгейдегі дипломатия қажет. Қазақстанда маусым айында 2-ші Астана халықаралық форум өтеді. Тақырыбы баянды болашақты бірге құрайық. Бұл алаң климаттың өзгеруі, азық-түлік тапшылығы және энергетикалық қауіпсіздік секілді өзекті проблеманы шешу үшін күш біріктіруге ықпал етуі мүмкін. Президент осы сапарда Қатар әмірі мен кәсіпкерлерді осы форумға қатысуға шақырды. Аружан Задабек, Бағлан Жанғозин, Сараптаймыз.